соңғы бірнеше күнде қырғызстандық саудагерлердің еліміз арқылы сегіз бірдей заңсыз тауар тасымалдауына тосқауыл қойылды бұл туралы алматы қаласы мен облысының шекаралық бекеттеріндегі контейнерлік тексеру барысында белгілі болды атап айтса, қытайдан өз еліне тауар әкеле жатқан қырғызстандықтардың кәсіпкерлердің еуразиялық экономикалық одақ талаптарын орындамаған мәселен алтынкөл шекаралық бекетінде жалпы салмағы 13,5 тонна болатын киім кешектердің декларация құжаты жоқ екен осыған байланысты кәсіпкерлерге қылмыстығыс қозғалды сондай ақ тағы бір саудагердің кеденді көлемі салығы мен металл радиаторларының орнына қомақты баш салығы төленуі тиіс алюминий радиаторларын тасмалдап бара жатқаны анықталды сәйкесінше оғанда қарсы экономикалық контрабанда дерегі бойынша қылмыстығыс қозғалды